Бүгіннен бастап аумағы 2000 шаршы метрден асатын ірі сауда орындары, ойын-сауық орталықтары, сауналар мен моншалардың қызмет көрсетуіне рұқсат берілді. Тек нысандарда санитарлық-эпидемиологиялық нормалар қатаң сақталуы шарт. Ара қашықтықты сақтау және қорғаныс құралдарын пайдалану. Келушілерге осындай талап қойла. Өйткені өңірдегі эпидемиологиялық ахуал әлі де тұрақсыз. Қауіпті кеселді жұқтырғандар саны азаймай отыр. Өкінішке қарай, коронавирус инфекциясынан бір адам көз жұмды. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінің ақпарат алаңында өткен брифингте облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы айтты. Батыс Қазақстан облысында өткен тәулік ішінде тағы 44 адам індет жұқтырған. Қазіргі таңда науқастар жұқпалы аурулар емханасына жатқызылды. Өкінішке орай, өңірде коронавирус инфекциясынан бір адам көз жұмды. 53 жастағы азамат Атырау облысында вақтылық әспен жұмыс істеген. Оралға мамыр айында оралған. Алғашқы тексеріс кезінде медициналық сынама теріс нәтиже көрсеткен. Кейін қала тұрғыны үй карантиніне алынған. Арада шамамен апта өткенде дерттің белгілері байқала бастапты. Алайда науқас дәрігерлерге ешқандай хабар бермеген. Салдарынан ауруды асқындырып алған. Тұрғын әбден аяққа тұра алмай қалған кезде ғана жедел жәрдем шақырған. Ақ желеңділер науқастың өміріне араша түсе алмады. 10 мамырдан бастап тамақтың қышу, әлсіздік, тәбеттен төмендеу белгілері пайда болғана қарамастан медициналық көмекке жүгінбеген. Науқас жан сақтау бөлімінде ауыр жағдайы болып жүргізілген реанимация. Іс-шапар өз нәтижесін бермеген соң 30 мамыр күні жүрек және тыныс алу қызметкен тоқтаған. Қайтыс болған кезінің диагноз коронавирус инфекциясы ауыр дәрежелі. Жағдайдың күрделігіне қарамастан аймақта карантин талаптарын жеңілдету жұмыстары жалғасуда. Сауда орталықтарының ашылуын тұрғындар тағатсыздана күтті. Енді бүгіннен бастап 2000 шаршы метрден асатын сауда орындары санитарлық талаптарды қатаң сақтай отырып қызмет көрсете бастайды. Айта кетейік, бетперде тағу режимі және ара қашықтық сақтау секілді қауіпсіздік шаралары өзгеріссіз қалады. Сауда орталығындағы бөлмелерді жалға алушылар бұл күнді асыға күтті. Барлық қызметкерлер бетперде қолғап, антисептик сияқты қорғаныс құралдарының болуына жауапты. Орталықта күн сайын кемінде бір рет дезинфекция жұмыстары жүргізіліп отырады. Барлық талаптар қатаң сақталған. Балабақшаларда жас ерекшеліктеріне қарай кезекші топ жұмыс істейді, бірақ санитарлық дезинфекциялық талаптардың сақталуына бақылау күшейтілді. Мысалы, балабақшада кезекші топтар 10 баладан артық қабылдамауы тиіс. Сондай-ақ білім беру орталықтары үйірмелер де кәдуілгі жұмысын жалғастырмақ. Туристік компаниялардың да қызметі қайта жанданды. 1 маусымнан бастап сауналар мен жеке моншалардың сағат 10:00-ден 22:00-ге дейін жұмыс істеуіне рұқсат етілді. Тек қоғамдық моншалардың жұмысына салынған тыйым өз күшінде. Осылайша облыстағы карантин режимі кезең-кезеңмен жеңілдетіледі. Бірақ санитарлық ереже толық сақталуы керек. Батыс Қазақстан облысы бойынша барлығы 665 жағдай тіркелді. Инфекциялық стационарға 665 пациент келіп түсті. Оның ішінде 30 бала. Демалыс күндері стационарға 85 пациент түсті. Өкпен жасында желдету аппаратына 3 пациент қосылған. 2 пациент 79 жас және 68 жас и 1 бала. Емдеу диагностика және емдеу хаттамасына сәйкес жүргізіледі. Өкінішке орай, өңірде қауіпті індетті жұқтырғандар саны өсіп барады. Сондықтан санитарлық сақтық шараларына бейжай қарауға болмайды. Тұрғындардың жеке бас гигиенасын қатаң ұстанып, адам көп шоғырланған жерлерге баруын шектеуі аса маңызды. Гүлсара Марат, Рустем Ещанов, Талғат Мұратбаев, Айдос Қайсымов, Ақжайық телеарнасы.